қазіргі таңда көптеген зерттеуші дәрігерлер ананастың құрамындағы ферменттердің көмегімен рак ауруларының қатерлі ісік емдеу әдісінің тиімділігін арттыру мақсатында жұмыстар жүргізуде олардың айтуынша аталған жемісті тұрақты түрде жеу арқылы онкологиялық кеселдердің алдын алуға болады ананас қан қысымын төмендетуге және қан қызметін жақсартуға қызмет етеді тропикалық осынау жеміс көптеген аурулардың алдын алуға тегізер көмегіде аз емес ананастың құрамында онға жуық пайдалы дәрумен бар олар тиамин рибофлавин б алты дәрумені фолий қышқылы пантатен қышқылы магний марганец калий аскарпин қышқылы не естеріңізге сала кетейік адамның жасы келген сайын б дәрумені ағзада азайып магний мөлшері төмендей береді оның соңы түрлі ауруларға әкеп соқтыруы мүмкін сол үшін мамандар күнделікті тамақ рационына ананастың бір тілімін жеуге кеңес береді ол ағзаға көш беріп жүрек ауруының алдын алуға май мен буын ауруларына қарсы күресуге таптырмайтын жеміс ананастың құрамындағы с дәрумені ағзаға күш беріп иммунитетті көтереді құрамында кездесетін бромелайн ішек жолы қызметінің бұзылуын емдейді ананас құрамындағы бета каротин тыныш жолдарының созылмалы асқынған дертіне қарсы күресе алады бала көтер алмай жүрген қыз келіншектерге күнделікті ананас жеу пайдалы болып келеді себебі ананастың құрамындағы с дәрумені бета каратин цинк мыс және фоли қышқылы көптеп кездеседі ертеде ананасты ота жасалған соң пайда болатын ісікке қарсы қолданған екен сонымен қатар бұл жемістің түрлі жараларға және сүйек сынғанда сіңір тартылғанда пайдасы көп екен егер осы видео сіздің пайдаңызға жараған болса осы видеоны бағалап достарыңызбен бөлісе кетулеріңізді сұраймыз Ден денсаулығыңыз мақты болсын